Біріншіден мына келіп жеткен қасиетті Рамазан айы құтты болсын. Күллі мұсылман еліне қуаныш, жақсылық, аманшылық әкелсін. Еліміз тыныш, халқымыз аман болсын. Әр шаңырақтың әйтеуір шаңырағында ішер асы, келген қонағын қарсы алатын дастарханы жаюлы болсын. Енді жетсін өмірге келгенде ең бірінші осы больницаға радомға тегілсін. Атам келіп еді, мен босанған келесі күні. Баяғы жаңағы 70 теңгенің сетка картошка таситын несі бар ғой? Сеткасы бар ғой, сондай сеткасы бар. Ішінде бір ана не сливка сүті бар. Сосын 22 тиынның московский плюшки дейтін несі болды ғой, булочкасы. Сондай бар да, жұмыстан шыққан, өтінсі отырып алғанда, бірінші микрорайонға маған жетіп келген ғой. Терезеден айқайлайтын, жамал, 4-ші этажда терезеден қарадым. Атамды көріп, пахан деп алып, терезеден жыласам, қасындағы әйелдер күледі. Үлкен шалға жылап тұрсын ғой. Дейді да, туған әкең ба дейді. Жоқ деймін, пахан деймін да, тағы тұрып алып, атамды көргеннен анаңыз қуанғанда жоқ. Ол қолын бүйтеді маған қадам. Не қыл? Сонда қасындағылардың бәрі күледі, мә сен папаң ғой десем, ата саған келіп тұр ба деп келіншектер да. Я келіп тұр деп. Сөйтіп, келерсін атамда енемде күшті адам болып еді. Бірден бір өткен. Жетсін деп, сарғосаяқ деп. Мәз болып. Атын енді жетсін деп қойған үлкен қайнаған тәте келесі өмірден өтіп кеткен. Осы аяғым ауыр жүргенде қыз бала деп маған айтты, қыз бала деп жүргенде кебесін енем айтыпты. Врачтар бұқта білмек, ер бала болады, атын өзім қоям деп. Тәтенің баласының аты Жетіс. Соған ұқсастырып, жетсін, мол болсын, ырзық несібелері жаңағы не болсын деп, жетісіп тұрсын деп, жетсін деп қоям деп, соған тәтенің өзі ет қойған. Өз балам деп. Енді Аллаға шүкір. Бала сияқты осыден қалбалақтаған ер оған көрдіңдер ғой, 78 жыл болдыңдар, Алла тағала сен бергеннен айырмасын, аузымыз бір болсын. Құдағай үстіп ортамызда қашанда жарқырап жүре беріңіз. Сіздің де ұрпақтарыңыз жайылсын. Сіздің тойларыңызды, біздің тойларымызды бірге, барлығымыз бірге өткізейік. Құда жекжаттан гөр туған тумас бауыр болып тұрдық қой. Менің балапандарымның нағашысы болғаннан кейін сіздер уже маған алыс емессіңдер. Мына құйтақандай жаңағы Құдай құлдығының баласын көрмеске де менің нағашым Украинада өтті деп маған әңгіме айтып жатыр ғой, өткенде ұшырағым. Сондықтан енді осы балаларымның нағашылары, жиендерімнің өзінің елі аман болып, тек сіз бізде ауызбіршілікте осындай тойда жүре берейік. Дастархан тойға жайылсын. Енді келесі жетісінің туған күнінде үлкен өзінің 4 бөлме үйінде, біздің туған күнімізді 17-те новый үйде қарсы алайық. Бұлардың да үйлері кеңей берсін, ішінде сәбилер көбейе берсін. Шынқалыққа көп рахмет. Өстіп бірдеңелерді ойлап тауып, кеше мен бүгін ауылға қонып келе қояйын десем, мама, онда кешке келмейсіз бә сіз дейді. Кеше 31 күн түнде Жазира 8 күн үш жерде болды, үйге келіп қонған жоқ. Сол күні үйге келіп қонам деді, не бар жетсін үйінде қона бер деп едім. Үйге келіп, соны Әлбен екеуі шай ішіп отырып, мен бегімді ұйықтатып, өз бөлмесінде жатып қалсам, екеуге соқ, бірдеңе де келіп тұр, қолдарында жаңа торттары бар. Құдай ұятай, нәштөшімен шықтым. Құрсын еш жерге мен мына суретін. Мама, тағы біреу бар, үйде сюрприз деп, қарасам, кладовканың ішінен шынар шығып келеді. Пісімлі, түнгі сағат 12-ден кетті. Балдар қайда? Үндем, мама, қазір барам деп. Содан төртеуміз шыпыр-шыпыр күнеді отырып, бірден кеткеннен мен шай іштім ол дейді. Сосын Әлбен екеуміз мында үйге әкеліп тастадық. Сөйтіп түннің барағында екі жаққа шапқылап жүрген шынарыма көп рахмет. Жәмила құдағай сізге, Ақсүтберген анасы Сәняға, Сәняның мамасына осындай не болған. Тек той болсын, аманшылық болсын, аузымыз бір болсын. Немерелеріңді үйлендіріп, құдағай Сәня, сен немерелеріңді, шөберелеріңді үйлендіргендердің бәріміз осы куәгер болайық. Бегендік мамасының арқасында үсті шалқып жүре берсін, ден сау болып. Алла ден саулық берсін.
масаманшылық ауызбіршілік берсін. Bakmanız, 17'te Баламның дені сау болып, Алла тағала тек барлық тілекті. Менің атам осы ыңғай болғанда 3 литрлік анау қолша бақылашқа бар ма? Иә. Сүтке күріш салып, бір күрішке жәкеліп отыр, сүтке салып та. Неден қазақта сөйлкеден. Пісіріп беріп жүрді. Ала деген аяз январдың 10-да бар. Мына бет аузынан болса сақалдардың бәріне қараулап бейғат қайта көріп, 4-ші етәсі, 1-ші етәсі пісіге алып. Ішіндегі жаңа сен айтқандай күліп жатыр адамдар. Сол жұрттың бәрі өледі. Бүткіл роддомға шететін тамақ әкеліп қойды да, сиыр сауат, сонда басқа ештеңе жоқ па оғанда. Süt köşe sırf geçiyor çayınımız. Her şey olsa benim adamı жібермей қалған ғой. Geldik adam Қолданыстан. Türkmenistan'dan gelsem şınar boşadım da. Şöyle sıkıysa 3 bile 4'tün ortasında bir menin aldımdan çıkıp kızdı oldum dedi. Енді мына әлемді босанып деп түнде скорыймен алып бардық қой. Мен Асан артынан келді ме? Шынар мен екеуміз кетіп барады родзалға. Мама папамды шақыр шеш дейді. Ол немен саған рот қабылдайды? Келсін үйге десең, болсын шеш мына жерде дейді. Бүйтіп қойды, папа жүріп қарағым қоя ғой папаңды. Сол манағы папа істеді ма бірдеңесі түнімен айтып Асан анасынан сөйтіп шығапты. Сөйтіп жүрген бірінші қуанышымыз бұл біздің әлемтай дейді. 17'te. Иә, солай ма біздің 13-ші атамыздың аты. Аян келеміш қылады ғой. 3 күн 3 түн жүріп Асекең ат іздепті. Осы әлем туылғанда қазақ есімдер дейтін кітап сатып алып келіпті. Иә, оны бәленбай күн қараған ау дейді. Сөйтіп ең соңында әлем дейтін. Біздің ауылда да әлем дейтін айымның шалы бар екен. Оқымысты ұрпақ. Көкем келеміш қылады ғой, Асан осы қайын жұртқа жақындап, немересінің атын, қайын жұрттардың атын қой. Онда жан-жақтан неде болса керемет ат болды, табылмайтын, соған лайық болды. Şirketçi болған екен дүнияның бәрін жинап. Кімнің нағашысында бар деген жоқсың ба? Иә, сол айтып отыр. Ал рахмет тек балапан дастархандарың жақсылыққа, тойға жайсын, дендерің сау болып, арман тілектеріңді Алла қабыл етсін. Амин. Оразаға шекермесін, жайып, ауызда шарғып, тек дастархан әрқашан тойға жайылсын. Айкен Айкенбек. 50 жаста келатыр ғой. 50 жас пен Айкен туған күні бір жасармыз. Былтыр 30 жаспен біріктіріп жіберді. Менің туған күнім тек қана кафеде тойған. Танцует все здесь. Біз болдық. Амин, айтқандарыңыз.